Шынар Мұратқызы, қайырлы күн. Армысыздар, әріптестер, қалдарыңыз жақсы ма? Рахмет, жақсы, өздеріңіз. Абай күні баршамызға құтты болсын. Мынау Абайды қазақтың сөзі мен өнерін қастерлейтін құрметті қауымға, барлық тыңдармандарымызға, мынау Семей жері атынан, Семейдің облыстық тарихи өлкетану музейі ұжымы атынан, мынау Көкшетау жеріне ән мен жырдың ордасы дейді ғой, мынау хандардың табаны деген Көкшетау еліне үлкен сәлем. Қош келдіңіз дейміз, Шынар ханым. Сізді де Рахмет. Осы баршамыз ел болып тойлап жатқан Абай күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Абай күнінде Абай сияқты данышпан сияқты ғұлама ақындарымыз, яғни жастарымыз көбейе берсін дегім келеді. Олай болса, Шынар ханым, біздің тыңдармандарымызды көп күттірмей, өзіміздің сұхбатымызды бастайық. Яғни Семей өңірі, білесіз, Абайдың туған жері болғандықтан біз өздеріңізбен, әріптестерімізбен, яғни сұхбат жүргізуді жөн көріп отырмыз. Абай мен Семей дегенде негізі өте тығыз байланысты. Сол себеппен Семей мен Абайдың байланысынан бастасақ деп отырмыз сұхбатымызды. Және де негізі жалпы Семей өңіріне келген кезде қандай тарихи мәдени ескерткіштерді көруге болады, және де қандай мекемелер бар, сол жайында толығырақ бізге тоқтап кетсеңіз. Рахмет, әйгерім. Бүгін енді Абай күні деп белгіленіп, бір үлкен бүкіл республика бойынша қазақ атаулы, исі қазаққа үлкен мәртебе. Шында да енді бұл тақырыбымыздың аты өзі Абай әлемі болғандықтан, бұл тақырыпқа көп дүние сияды, Абай туралы көп нәрсе айтуға болады. Енді асыл жалпы мынау Абай туралы шығармашылығын айтқанда, Абай есімін айтқанда, атағанда, Абайды еске алған кезде үнемі осы Міржақып Дулатовтың сонау жаңағы бір ғасыр бұрын Қазақ газетінде басылған жаңағы сөздері ойға оралады, иә. Абайды өлген күннен қанша алыстасақ, рухына сонша жақындармыз деген. Шынында да енді сол кезден бері міне бір ғасырдан уақыт өтсе де Абай мұрасына, жаңағы рухына соншалықты жақындарымыз анық. Енді Семей, мынау Абай, Шәкәрім, Мұхтар сияқты халқымыздың біртуар перзенттерін дүниеге келген, білім нәрімен сусындатқан киелі жер дейміз. Енді Абай, жаңағы Абайдың құтты мекені ғой Семей. Абай Семейден білім алды, өнер алды. Осы Семейге жаңағы әкесі 10 жасында Құнанбай әкесі Құнанбай ертіп әкеген. Сол кезден бастап жаңағы қала мәдениетімен, бала Абай қала мәдениетімен таныса бастады, иә. Енді мынау Мұқағалидың сөзі бар ғой, Семей десе Абай деп қарайды адам дейді. Енді осы сөздің астарына үңілсек көп дүниені аңғаруға болады. Енді Абай білеміз, сол Шыңғыстауда туды, қырда туды, қырда өмірін өткерді, иә. Енді осы Семейде Абай өзі ғана білім алған жоқ, жаңағы балалар өз балаларын да оқытты. Семейде жаңағы өзі араласқан жаңағы әкімшілік, болыстық істердің негізгі жүйесі жалпы осы Семейде болып жатты. Енді сонымен қоса мынау ел ішінде жаңағы болыс болған кезде арыз шағымдар болды, жалған жала болды деген сияқты, иә. Сол бір бірін көрсету деген дүние орын алған. Енді осы жұмыстардың барлығы Семейде жүзеге асып жатты. Мынау Мұхтар Омарханұлы Әуезовтің жаңағы Абайдың өміріндегі жазбасына сүйенсек, Абай сол небәрі 28 жаста жаңағы 12 үлкен іспен тергелген екен. Сонда осы Семей қаласында 3-4 айға шейін шыға алмай, осы Семей қаласында жатуға мәжбүр болған. Соңында ақталып, Абай толық ақталып, жаңағы осы жаңағы тергеуісінен аман шығады. Енді Абай жаңа айттық, 10 жасында Ахмет Риза медресесіне оқуға түседі. Енді осы жылдары Семей қаласындағы бастауыш шіркеу жанындағы мынау жаңағы Русская церковно-приходская школа дейді, шіркеу қаласындағы бастауыш мектебінде де орысша тіл сындырғаны белгілі.
енді осы 40-ға жақындаған шағында осы Семейде өзі 1883 жылы ашылған қалалық городская публичная библиотека дейді, осы Семейден өзі аңсаған білім алған. Сол кітапхананың тұрақты оқырманы болған, ол туралы көптеген естеліктер бар. Жалпы осы Абай туралы мәліметті біз қайдан аламыз? Мұхтар Әуезовке сүйенеміз, содан кейін Абайдың өзінің туыстарының жазып қалдырған естелігінен біз Абайдың шығармашылығына ғана емес, өміріне қатысты балалық шағынан бастап көптеген мәліметтер ала аламыз. Енді осы кітапхананың жаңағы оқырманы болды, тұрақты оқырманы болды дедік, иә. Сонда мынау Абайдың Баймағанбет деген атшысы болған, өзі ертегіші, кен дүниелерінің барлығы жаңа естеу сақтау қабілеті өте мықты болған. Сол атшысы Баймағанбет арқылы енді басқа да келіп кетіп жатқан осы адамдар арқылы жаңағы көптеген кітаптарды Шыңғыстау қалдырады екен. Енді Семейге де өзі жиі келген Абай, осы кей кезде айлап жатқан жаңағы тергеу ісі болсын, басқа жұмыстарға қатысты болсын, сонда осы кітапханаға жиі келген. Енді осы кітапханаға байланысты бір қызық оқиға бар, соны жаңағы айтып кетуге болады. Осы кітапханаға бір күні өзі келгенде мынандай оқиғаға тап болады. Мынау орыстың ұлы жазушысы Лев Толстойдың бір кітабын өткізіп тұрған кезде сол кітапханада отырған бір орыс чиновнигі сол Абайдың кіріп келгеніне таңырқап қарап, кітапханаға қашаннан бері түйелер кіретін болған дейді екен. Сол кезде Абай жұлып алғанда, енді түйелер кірсе несі бар, мұнда есек те отырыпты ғой дейді. Сондағы Абайдың қаншалықты жаңағы жақсы жауап бергенде, ешқандай бір саспай тура дөп түсіп, сол жаңағы чиновникке осындай жауап бергені әрине сүйсіндіртеді. Енді бұл оқиғаға жаңа Семейге аударылған, жер аударылған Евгений Михайлис деген адам болған, Абаймен сол осы кітапханада достасып, ұзақ жылдар осы жаңағы достықтары ұзақ жылға ұласқан. Енді осы оқиғада жаңағы айтып кеткен оқиғаға осы Михайлис жаңағы тап болған екен. Енді өмірге көзімді ашқан Михайлис деп жалпы Абай айтады ғой, енді ол Абайдың сауатсыздығы немесе Михайлис болмаса, жаңағы қандай әдебиетті қалай оқу керек екендігін білмегендіктен емес, жалпы Михайлиспен танысқаннан кейін орыс әдебиеттеріне жаңағы авторларына нұсқау береді. Жалпы сол осы достық арқылы Абай көптеген орыс жаңағы әдебиетімен, оның ішінде сол арқылы батыс тек қана ақындар ғана емес, жазушылар ғана емес, сол батыс ойшылдарының да еңбектерін алып тек қана оқып қана қоймаған, соны жетілді жаңағы оқып, танысып, зерттей түскен. Енді осы Семейге келген адам, жаңа әйгерім сіз өзіңіз айтып отырсыз ғой, мынау Семейге жол түссе, Семейге келген адам қандай Абайға қатысты ескерткіштермен, ғимараттармен, мекемелермен? Өте орынды сұрақ. Семейге жол тартып жаңаға келе қалсаңыздар, жалпы осы Семей қаласының қонақтары әрине Семейге келген бетте Абайдың ұлы шаңырағы, Абай 1940 жылы ашылған Абай музейіне баруға тырысады. Абайдың толық шығармашылығы, өмірі сол.
оқуына, оқуға түсуге де, үй алуға да кейін көмектескен. Содан кейін осы Семейге жиі келген сапарларында Абайдың түсіп жүрген үйі сол үй болған, және де Айнар Молдабаев сол үйдің иесі Абайға бір бөлмені берген. Сол үйді әрине Абай ғана емес, Абайдың бүкіл балалары, шәкірттері, туыстары, Шәкәрім, Кәкітайдан бастап барлығы осы үйде болған. Ал енді архивтік деректерге сүйенсек, 1918-20 жылдары мынау азаматтық қарсыласу жылдары дейміз ғой, мынау алаш арыстарының осы семейде жатқан кезде Әлихан Бөкейхан, Міржақып Дулатов, Мұхтар Әуезовтер отбасымен осы Айнар Молдабаевтың үйінде тұрған. Бұл енді теңдесі жоқ, бұл баға жетпес үлкен ғимарат. Бұның сақталып, бүгінге дейін сақталғаны өте тамаша. Өйткені ұлы адамдардың ізі қалған есімдермен байланысты осы үй. Енді бұл үйде 1997 жылы Алаш арыстары Мұхтар Әуезов музейі ашылған, күні бүгінге дейін жұмыс атқарып жатыр. Енді Абай есімімен қандай ғимараттар бар десек, бұл Ахмет Риза мешіт медресесі. Жаңа айтып кеттік, Құнанбай әкесі әкеп осы медресеге оқуға түсірген, үш жыл осы медреседе оқыған. Енді біздің өлкетану музейі Абай есімімен де байланысты, өйткені неге екенін оны айтып кетейін. Біздің музей бұл Абай музей, Абай дәуіріндегі музей. Абай заманда музей ашылған. 1883 жыл. Бұл Абайдың 40-қа толмаған шағы. Енді осы 2 жылдан кейін 85-ші жылы мынау орыс досы Нифон Толкополов мамандығы дәрігер денсаулығының нашарлығына басты губернаторға рұқсат алып, Абайдың ауылына демалуға барады. Сонда осы Долгополов арқылы Абай Семейде музей ашылғанын естиді. Онда этнографиялық, қазақ этнографиялық бөлімнің ашылғанын естиді. Содан кейін әрине осы Долгополов арқылы 60-қа жуық экспонат демейміз, оны заттар тапсырған. Бұл бір-бірін қайталамайтын тұрмыстық заттар, Абай үйінің мүлкі де бар оның ішінде. Сол Абай осы тек қана Долгополов арқылы емес, осы кейін, біраз уақыт өткеннен кейін Семейге келіп өзі де тапсырған екен. Оны біз қазір Симпалатинске областные ведомости деген газет біздің музейде сақтаулы, біздің ғылыми кітапханамыз осындай Абай замандағы басылымдармен де бай. Осы газеттен біз Абайдың кейін екінші рет келіп Абай осы өлкетану музейге заттар тапсырғандығы туралы үлкен ақпарат алып отырмыз. Енді жаңағы Абай есімімен байланысып тағы жаңа кітапхана туралы айтып кеттік. Сол кітапханада осы Семей қаласында ғимараты бар, ғимараттың сыртында жаңағы Абай осының оқырманы болған екені жазылған жаңағы тақта бар. Енді әрине Семейге сіз келсеңіз, өзге де қала қонақтары Семейге табан тірегеннен кейін мынау 178 шақырым жердегі Абайдың қыстауы болған Абай Жидебайға бармай тұрмайды, иә, мәңгілік сапарға сол жерде аттанған, сол жерде жерленген. Енді осы Жидебайда Абай қыстауының орнында қазір музей үй жұмыс жасап тұр. Абай Оспан Шәкәрім ахаттың зираты бар. Сырқасқа бұлақ деген жерде жаңағы туған жері барлық белгі қойылып, биылғы жылы осы мерейтойдың қарсында жаңағы өркениетке талабына сай барлығы жолдар жасалып, көркейтіліп, қазір тамаша жаңағы кейіпте жаңағы тұрған жаңағы тарихи орындар мен ескерткіштер тамашалауға болады. Шынар Мұратқызы, негізі көптеген мағлұматтарды айттыңыз, яғни Семейдегі мәдени ескерткіштер, мәдени мекемелер туралы айттыңыз, және Абайға қатысты қызықты оқиғалармен де бөлісіп отырсыз. Сол көптен көп рахмет. Оның бірі білсе, бірі білмейді дейміз. Сол себептен біздің тыңдап отырған тыңдармандарымызға өте қызықты болды деп есептейміз. Негізі Абайды танымайтын адам жоқ деп есептеуге болады, яғни өте әлемге танымал тұлға. Абай туралы көптеген мағлұматтарды білеміз, бірақ сонда да біріміз білсек, біріміз білмейтін осы өмірі мен шығармашылығының негізгі бірегей артефактілері бар шығар. Солар туралы біздің тыңдармандарымызға қысқаша айтып берсеңіз. Рахмет. Енді мынау
Абай өзінен өзі абай болып туа салған жоқ қой, иә. Абайды айтқан кезде мынау құнанбайдай әкеден, иә, ұлжандай анадан туған абай туралы көп нәрсе айтуға болады. Шынымен де абайды тәрбиелеп осы жолын ұстаған құнанбайдың өзі ең алдымен дана тұлға деуіміз керек. Мұхтар әуезовтің сөзі бар ғой, құнанбайдың кім екенін білмесек абайды танып білу де қиын деген. Шынымен де құнанбай болмаса абайдың ондай дана болып туу әрине кездейсоқ жағдай емес деп ойлаймыз. Енді ең алдымен абай қазақтың жаңа қазіргі ұлттық әдебиетінің іргетасын қалаған классик дейміз, иә. Енді абайдың ойы, жаңағы өнегесі уақыт сынынан сүрінбей өтті. Мынау айтады ғой, абайды тани алмаған қазақ дүниенде танып жатпайды ғой деп. Шынында да мынау заман өзгерді, абай дүниеден өткеніне міне қанша жыл, бір ғасырдан астам уақыт өтті. Заман өзгереді, уақыт өзгереді. Енді қаншалықты осы дүние өзгеріп жатса да, осы қиындық болсын, қандай жағдай болсын, біз абайдың жаңағы өсиетіне, абайдың сөзіне әрқашан мойынсынамыз, әрқашан соған жаңағы біздің темірқазығымыз болып ұстанамыз. Абайдың өзі айтады ғой, өзіңе сен, өзіңді алып шығар, ақылың мен қайратың екі жақта деп. Шынында да осы сөздермен абай бүкіл пенде атаулыға күш береді, жігер берген, жол көрсеткен, иә. Енді осы жолда абай өсиеті туған халқының міне темірқазығындай болып отыр. Мынау қалың елің қазағым, қайран жұртым деп жаңағы абай мынау өзінің халқына бүкіл шығармашылығында, бүкіл қара сөздерінде, жаңағы өн бойында туған халқына деген, еліне деген жанашырлық, шынайы жанашырлықты көреміз. Біріңді қазақ, бірің дос, көрмесеңіздің бәрі бос дейді, иә, абай. Енді осы абайдың осы бірақ қана сөзі қазір бүкіл еліміздің жаңағы елдігіміздің мына ұранына айналып отыр. Енді абай қандай дәуірде өмір сүрді? Ол кезде отарлау саясатының ең жаңағы күшіне енген кезі, халық жаңағы қанаудың тұзағына ілінген кезі, иә. Енді осының барлығын абай сезбеді дейсіз бе? Сезді. Осыған жаңағы әрбір адам қорланған жоқ, сол абай құнанбаевта осы жаңағы жапа шеккен халқына қалай құтқару керек, осының амалын іздеген сөзі, өнегесі өлең арқылы, шығармалары арқылы, өлең сөз арқылы осы халқының әрине жарқын болашағын көксеген терең өлеңдерінде толғанады осыны айтып. Енді өнер білім ғана жаңағы отарлау бұғауынан, құлдықтан құтылудың жолы екенін жаңағы абай айтып та жазып кетеді. Мынау абай сол кезде өзің заманының қалай түзеу керек, ол үшін не істеу керек, қандай қасиеттерге жақын болу керек, қандай қасиеттерден арылу керек, осының барлығын тізіп тұрып жазып айтып қана емес, тізіп тұрып жазып кеткен. Абайдың сөзіне сүйенсек, бұл мынау заманның түзелуі адамның жеке басының түзелуіне байланысты екен, иә. Ол енді қазір де біз осыны жалпы абайдың шығармашылығын айтқанда ең бірінші біз мынандай сұрақты қоюымыз керек өз алдымызға: абай несімен ұлы? Неге абайдың шығармалары, абайдың сөзі күні бүгінге дейін өзінің өміршеңдігін жойған жоқ? Өйткені абай тек қана өз заманының жаңағы мәселесін жырлаған жоқ, өз заманының ғана дүниесін жырлаған жоқ, ол мәңгілік тақырыптарды қозғады. Мәңгілік тақырыптарымыз деген не? Өмір мен өлім, мейірімділік, мейірімділік пен зорлық зомбылық, адамдық, адамгершілік мәселелері, яғни мәңгілік тақырыптарды абай қозғаған. Сондықтан да абай жоймайды, және де өміршеңдігінің сыры осында. Яғни осы абайдың сөзі бойынша мынау поэзияға, өлең сөзге қандай мақсатпен келгендігін, және де абай өзі жазып тұрып жаңағы тайға таңба басқандай айтып кеткен.
мақсұтым түрлі ұстартып өнер шашпақ, наданың көзін ғып көңіл ашпақ дейді. Яғни әр адамның бас көзі бар. Бұл жаңағы надан деп отырғанымыз, бұл наданшылықпен күрескен Абай. Жалпы адамшылықтың, адамдықтың қашауы надандық деп есептеген. Әрине, бұл надандықпен бүкіл өмір бойы жаңағы алпарысып күресті, тек қана өлең сөзімен ғана емес, өзінің жаңағы қоғамдық қызметімен де, өзінің ел билеуімен де арпалысты. Енді осы Абай айтады тағы да, міне, тіліңді алмас көп наданнан түңілдім дейді. Немесе көзінен басқа ойы жоқ адамның надан әуресі дейді. Абай күйінген адам жаңағы халқына ащы сынымен жаңағы тіліп тұрып, аямай жаңағы ащы шындықты сынап, мінеп айтқан. Тым болмаса кеттің қой мал таба алмай дейді. Немесе тамағы тоқтық, жұмысы жоқтық, аздырар адам баласын деп Абай күйінеді. Абай тек қана осындай ащы сын ғана айтып қана отырған жоқ қой. Абайдың ұлылығы сол, ол тек қана сынап емес, енді осы қиындықтан, осы тығырықтан қалай шығу керек, қандай жол іздеу керек, соны айқын көрсетті, жол көрсетті. Бірақ ол кезде әрине Абай замандағы жұртта жаңағы білім ғылымның керек екенін ескерген жоқ, оған үлкен мән берген жоқ, сондықтан да Абай тағы да осы сегіз аяқ деген өлеңінде ерекше оқшау тұратын шығармалардың осы сегіз аяғы ғой. Сонда жаңағы не істеу керек деген жолды сол Абай өзі көрсеткен. Егіннің ебін, сауданың тиегін, үйреніп оқып мал ізде, адал бол, жаңағы мал тап деген сияқты, иә. Біріңді қазақ, бірің дос, көрмесеңіздің бәрі бос деп осы сегіз аяғында кәдімгідей қазақ бүкіл өзінің еліне, қазақ атаулыға жол көрсеткен. Енді осы ғылымға да үлкен мән береді. Балаң жаңағы балаң бала болсын десең, оқып мал аяма дейді. Өйткені ең басты құтқаратын нәрсе бұл білім ғылым. Ал білім ғылым ақылымен келеді. Сондықтан осы мал тап дегені, енді қазіргі тілмен ақша тап дегені ғой. Сондықтан осы қазіргі кездің өзінде осы актуалды, иә, осы дүние. Жаңағы қазіргі кездің өзінде біз бала оқытамыз, оның жолында біз ақша аямауымыз керек. Мал аяма деген соны меңзеп отыр. Енді осы білім ғылым жолында, өнер жолына жетелеп, Абай жаңағы жастарды білім ғылым жолына жаңағы жетелеген. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асықпыл деген жастар жақсы біледі ғой жатқа осы өлеңдерін. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол, адам болам десеңіз, өсек өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ, бес ұшпаның білсеңіз, талап, еңбек, терең ой, қанағат рақым ойлап қой, бес асыл көнсеңіз дейді. Бес асыл көнсеңіз дейді. Бұл міне жастарға осы адамдыққа жетудің жолын айқындап, тайға таңба басқандай етіп жазып көрсетіп кеткен. Яғни адам өзінің адам деген атына лайық болу керек екенін Абай көрсетеді. Енді мынау Абайдың негізі Абайдың шығармашылығы, негізі ол кісінің өлеңдері, қара сөздері өзіңіз айтып кеткендей қазіргі кезеңге дейін өзекті болып отыр. Яғни ол кісінің айтқан әр сөзінің мағынасы бар, терең ойы бар дейміз. Негізі Абайдың ең бірінші қара сөзінде ол айтады ғой, яғни мен не істерімді білмеймін, яғни ойыма келген дүниелерді қағаз бетіне түсіріп отырайын дейді. Ақ қағазбен, қара сиямен дос болайын, егер адам өзіне қажетті дүние тапса, осы менің жазған шығармаларымнан, өлеңдерімнен, яғни өзіне қажетті дүниелерді алар деп айтады. Керегін алсын, керегін алсын дейді. Иә, керегін алсын деп айтады. Яғни бұл дегеніміз Абай, яғни өз ойындағы, өз қиялындағы, өз өнерін барлығын қағаз бетіне түсіріп, қазіргі кезеңде біз оны, яғни өмірімізге
пайдаланып отырмыз, яғни қазір кезеңде өзекті болып отыр. Енді сіздер білесіздер, Абай негізі өзі ақын, композитор ғана емес, сонымен қатар би, болыс болған адам, иә? Негізі біздің тыңдармандарымыздың ішінде мүмкін көкіректерінде мынандай сұрақ бар. Негізі Абай және билік екеуін байланысығандай, негізі ол кісі билікке қалай келді, не мақсатпен келді, осы жағынан кішкене біздің тыңдармандарымызға айтып, түсіндіріп берсең. Мынау Абай, Құнанбай Абайды медреседен оқуын аяқтатпай қайтарып алады. 10 жасында оқуға түсіреді де қайтарып алады ғой. Оның мәнісі сол балалардың ішінде зерек те, ақылды да, жаңағы балалармен жаңағы ойын баласы болған кезінде де басқа балаларынан қарағанда Абайдың зеректігін ерте таныған Құнанбай. Сол ел билеу ісіне жаңағы баулуға басқа емес Абайды жаңағы таңдап ерте қайтарып алады. Ел билеу ісіне ерте араласқан Абай. Енді басында бірден араласып кете алмайды ғой, иә, бала Абай. Барып кел, сөйлесіп кел деген сияқты ауыл арасында сондай дүниелерге жұмсайды. Ал енді осы 20-ға тақаған шағынан бастап осы ел билеу ісіне нақты кіріседі Абай. Енді архивтік деректерге жүгінсек, ұзақ жылдар болыс управителі болған, старшина болған. Енді осы 1866 жылдан 1896 жылға дейін әр жылдары, бұл енді тура 30 жыл болды деген сөз емес, әр жылдары болыстық қызметке сайланған екен. Енді жаңа сайт отырсы ғой, бұл қандай мақсатпен келді деп бұл ел билеуге. Енді өзі ақын болса, өзі байдың баласы болса, иә, болыстық қызмет не қажеті бар? Бұл қызметті таңдауында Абайдың өзіндік себебі бар екен. Мынау тек қана өлең сөзімен, өсиетімен ғана емес, әділ билікпен де осы ел ішінде тыныштық орнату. Бұл кездегі жаңа айтып отырмыз ғой, қараңғылық орын алған, халық надан болған. Енді осының халқының осындай жағымсыз мінездеріне, ұнамсыз қылықтарын тек өлең сөзбен осы жаңағы айтып, сынап, мінеп қана қоймай, өзінің қолындағы билікті пайдаланып, ел басқару арқылы, яғни түзу жолға салуды ақын мақсат еткен. Мынау енді естеліктеріне сүйенсек, Абайға күндіз түні, енді Құнанбайдың заманы өтіп, Абайдың кезін айтып отырмыз, иә, Абай күндіз түні ағылып келіп жатады екен. Абай би болған, болыс болған, әділ би болған. Енді осы келіп жатқан адамдардың шаруасын тыңдамай, ісін бітірмей, дауын шешпей Абай жібермейді екен. Әрбір дау жаңағы қылмыс болсын, осындай бір жат қылықтарды талқылау алдында Абай, мынау енді қазіргі заманда да осыны жаңағы үлгі алуымыз керек, түбін қазбалап, соның себебін табуға тырысады екен. Бұл неліктен осындайға барды? Мысал үшін ұрлықшы болса, ұрлыққа неге барды дейді, соның алдын алуға ұмтылған Абай. Мысал үшін ұрлықты адам кедейшіліктен жасайды. Сондай адамдарға Абай мал беріп, көмек жасап, ұрлықтарын көтірген кездерде болған екен. Кәдімгідей үнемі ұрлықпен әбден дағдысына айналған, ұрлықтан қол босамайтын, тіпті үйреншікті дүниеге айналған адамды Абай өзінің ауылына жаңағы отауын сүжіге тіккізіп, жаңағы мал беріп, сол Абайдың ауылында тұрақтап қалған, осымен ұрлығын қойған адам. Осы естеліктерге сүйенсек, осындай жақсы қызықты мысалдар бар. Енді Семей генерал-губернаторы Абайдың осы болыстық қызметін керемет жоғары баға берген екен, бағалаған. Бұл жерде Абай өзге болыстардан немен ерекшеленеді? Өйткені Абай сауатты болған ғой. Абай тіл білген, жаза білген, сауатты болған, шешен, би болған. Осымен жаңағы көзге түскен. Генерал-губернатор өзге болыстарға мысал үшін жалақы төлемеген екен. Ал Абай осы еңбек ақын алып тұрған, осы жала қалуының да сол наградталған кезінде осының бәрінің себебі осында жатыр. Сол мысал үшін деректерге сүйенсек, осы естеліктерде мынау Абайдың жалақысы 300 сом болған деген дерек бар. Иә, сол кезінде.
Яғни абай билікке келу арқылы, яғни билікке келу арқылы ол адамдарды түзу жолға салуға ықпалын тигізген, иә, өзінің яғни септігін тигізіп отырған, және де осы еңбектері елеусіз қалмай, өзіңіз айтып отырсыз, көптеген мадақтарға, марапаттарға ие болған екен. Негізі Абайдың биыл 175 жылдығы, иә, республика деңгейінде көптеген іс шаралар өткізіп жатыр. Ал негізі біз өзіміз музейіміз, иә, сіздер Абайдың отанысыздар, туған жерісіздер. Яғни өз тараптарыңыздан, музей тарапынан қандай іс шаралар өткізіліп жатыр, қандай үлкен мүмкін ауқымды жобалар басталған шығар, өздеріңіз филиалдарыңызда мүмкін үлкен жұмыстар атқарылып жатқан шығар, осы музей тарапынан қандай жұмыстар атқарылып жатқанын толығырақ айтып кетсеңіз. Рахмет, әйгерім. Мынау Семейдің өлкетану музейі, мынау сонау 1883 жылдан ашылған күннен бастап ел игілігіне қызмет етіп келе жатыр. Мынау соңғы жылдары музейдің көптеген филиалдары ашылған. Әр ауданда, сіздерде де солай ғой енді, әр ауданда мынау Үржар ауданда, Айгөз, Абай аудандар деген бар, сол Абай орталықтарында бізде өлкетану музейлері, біздің яғни біздің филиалдарымыз жұмыс атқарады. Жоспарымыз бір, бағытымыз бір, алға қойған жаңағы жоспарымыз бар жылдық деген сияқты, иә, болашақты жоспарлаймыз. Сондықтан да біз осы Абайдың 175 жылдығына былтырғы жылдан бастап дайындалдық. Қолға алған істердің барлығы осы халыққа бағытталған. Енді бұл жерде сіздер мен біздердің жұмыстарымыз бір, біз осы өлкедегі бүкіл тарихынан бастап ұлы тұлғаларымыз бар, әр өмір өзінің мақтан тұтар тұлғалары бар ғой, сонда біздің жаңағы Абай Шәкәрім Мұхтарға арналған экспозициямыз бар. Бұл жерде біз көрме кештер өткіземіз, конференция, ғылыми конференциялар, мынау баспа жұмысы деген сияқты. Енді бүкіл елімізде мынау індетке байланысты біз наурыз айында ғашықтыққа жұмыс істеуге, карантинге байланысты жаңағы көшкеннен кейін бұл жұмыстардың бағыты өзгеріп, әрине бұның өзінің де ерекшеліктері бар екен. Бүгінгі өткізіп отырған шараның жаңағы бұл бір көрінісі, онлайн шараларға көштік, иә, бұл онлайн шаралардың да өзі оңай емес екенін көрсетіп отыр. Өмірдің өзі көптеген біз тәжірибеден өтіп жатырмыз. Сол көрме болсын, сол жаңағы экскурсиямыздың бәрі жаңағы онлайн бейне материалдарға айналды. Әрине бұл қазіргі оқушыларға да, үлкен адамдарға да, қазіргі әлеуметтік желіні біз кеңінен қолданатын болғандықтан бұның өзінің де тиімді жақтары бар екенін жаңағы көзіміз жетіп отыр. Мынау Абай дара, Абай дана қазақта деген сияқты мынау көрмемізді осы таяу арада осы таныстырып, онлайн арқылы осы көрмені таныстырып, тікелей эфирге шықтық музей қызметкерлері. Содан кейін мынау Абайдың бүкіл шығармашылығына байланысты орысша, қазақша жаңа ғылыми мақалалар жазылып, біздің ғылыми қордағы ғылыми кітапханамыз өте бай деп айтып кеттік. Қазір тағы да мынау сіздерге бір Абай заманындағы дүниелерді дайындап қойдым, қажет болып жатса әрине, иә. Осы ғылыми кітапхананың тамаша бір сирек басылымдарына қатысты ғылыми мақалаларды жарық көріп жатыр. Бұл биылғы жылғы қолға алған жаңағы халыққа бағытталған барлық шаралары көбінен осы Абай және Абайдың айналасы, Абай әлеміне арналып отыр. Негізі жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, иә, негізі музейде ғылыми кітапхана бар, сіздерде оны бәріміз білеміз. Осы негізі ғылыми кітапханада қандай туындылар сақталған, Абайға тиесілі, яғни түпнұсқа кітаптары, басылымдары бар ма екен, жаңа бір жақсы дүниелер дайындап қойдым дедіңіз, солар туралы тоқтап біздің тыңдармандарымызға көрсетіп баяндап берсеңіз. Мынау біздің ғылыми кітапхана қоры Абай замандағы дүниелер бар деп мақтан тұтып айта аламыз. Бұл жерде көптеген сауалдар тууы мүмкін, мен бірден айтып кетейін. Өлкетану музейі бұл Абай замандағы музей. Яғни Абай музейдің не екенін біліп таныған, біліп кеткен,
музей деген ұғым, экспонат, яғни зат сол кезде, е, соның болашаққа, жастарға қандай тағылымдық мәні бар? Жалпы не үшін музей құрылады, не үшін заттар жиналады, ол не үшін халыққа көрсетіледі, оның танымаға, жаңа таңдық мағынасы қандай дегенің осының барлығын абай танып біліп кеткен. Сондықтан да сол біздің музейді ұйымдастырушылар, сол кезде көз ашық зиялы қауым Петербургтан жан-жақтан осы Семей жеріне саяси көзқарастар үшін құдаланған, бұл енді интеллигент зиялы қауым болғандықтан Семей жерінде тұрып жатқаннан кейін олар осы зерттеу жұмыстарын, ізденіс жұмыстарын, ағарту жұмыстарын бір сәт тоқтатпаған. Соның арқасында Семей қаласында өлкетану музейі ашылды, қалалық көпшілік кітапхана ашылды, оқырманы абай болдыған деген жаңағы. Сондықтан осы музей ашылған кезде бірден оның қоры құрыла бастады. Абай соған 60-қа жуық жаңағы зат тапсырдық деді қой, иә. Сол зат тапсырдық туралы біз не дайындап қойдық. Абай отдел этнографии дейді. Бұны енді біз сол кезде осы заттар қабылданған музейге, сол қабылданған актісін, жаңағы көшірмесін жасап, қандай номер, қандай зат тапсырды. Мынау нақтырақ айтқанда бұл Абайдың кісе белбеу тапсырылу туралы акт. Жылы барлығы жазылған, жаңағы немен жаңағы күміспен көмкерілгені барлығы осы актіде жазылған. Енді ғылыми кітапхананың байлығына көшсек, бұл ғалымдар болсын, оқушылар, өлкетанушылар, жалпы ізденіп жүрген ғалымдар, тілшілер болсын, бәрі де осы тарихи өлкетану музейінің ғылыми кітапханасын жақсы біледі, өйткені осында келіп, дайындалып, тамаша дүниелер тауып, өздері осындай жақсы көңіл күйде бізде әрқашан кітапхананың оқырманы болады. Мынау Абайдың сол кезде орыс интеллигенттері осы музейді ашқан кезде сол ғылыми кітапхананы ең басы өздері құра бастады. Өздерінің жеке кітапханасынан, басқа да мынау қалалардан, Ресейдің қалаларынан кітап жазғызып, осылайша біздің музейдің кітапханасы құрылған болатын. Енді Абай заманындағы кітап, Абайдың өзі қолмен ұстап оқыған журналдар, біз ғалымдардың отырсын жұртпай, басқа ғалымдардың еңбектеріне сүйенсек, Абай «Русское богатство» деген журналды оқыған екен. Міне алдарыңызда «Русское богатство». Бұл 1894 жылғы журнал, дәл осы қолымда ұстап отырған, яғни Абайдың замандағы осы журнал. Абай жаңа айтып тұрмын, Михайлиспен, өзге Коншин, Долгополовтармен таныс болған. Әрине солардың үйіне баруды дерек болмаса да сол үйде болған, Әнияр Молдабаевтың үйіне де олар келгені, мысалы үшін біз сенімдіміз. Осында, конечно, әрине осындай современник, русское богатство, өзге әдебиеттер туралы да жаңағы кеңес берген шығар. Современник, русское богатство деген. Содан кейін мынау Киргизская степная газета деген, мынау міне 1901 жылғы. На өзілкен подшепті. Осында мене газеттеріміз бар. Семипалатинский областный ведомости деген газетіміз бар. Содан кейін мынау «Русский вестник» деген журнал. Бұл жерде «Русский вестниктің» жаңағы мене жерде топтамасы жиналған. Көптеген осында «Вестник Европы» деген, «Русская школа» деген. Осының барлығы тамаша-тамаша басылымдар, бұл сирек басылымдар. Мен жаңаға көрсетіп отырған Киргизская степная газета, Семипалатинский областный ведомости деген газеттер, мен сіздерге айтар едім, музейде ғана бар деп біз мақтан аламыз. Көбі осы мерзімді баспасөз басылымдары іздеп, мысалы үшін Ресейге, Петербургке, Омбыға сапарға барып жатады, ал енді осы Семипалатинский областный ведомости, Киргизская степная газета, осы біздің қорда ғылыми кітапханада бар екен, біз мақтан тұтамыз. Бұл жаңағы мен айтып кеткен дүниелерді Абай да оқып, оны зерттей оқып түскеніне ешқандай күмәніміз жоқ. Бұл үлкен жаңағы байлық, мұнда сақталған жаңағы қазақ, араб тілдерінде де
бүгінде мысалы үшін 36 000-ға жуық артық осы кітапты кітап сақталған ғылыми кітапханада. Оның ішінде сирек кездесетін кітаптар да бар. Мысалы үшін Брокгауз Ефронның энциклопедиясы бар, иә, Берёзиннің энциклопедиясы бар деген сияқты көптеген қытай ғалымдарының тарихи этнографияға байланысты еңбектері осы кітапхананың құнды қоры болып табылады. Енді жаңағы айтып кеткен газет журналдарды Абай өзі оқып қана қоймай, өзінің ауылдастары, өзінің жаңағы Абайдың ауылы өзі бір үлкен руханияттың өз алдына мектеп болған ғой. Маңайына талапты жас дарындарды жинап, осындай тамаша үлгі көрсетіп, соларға ұстаз болған шәкіртсіз хақым толды дейді Абай. Сол маңайындағы өзінің баласынан бастап Ақылбай, Мағауия, Шәкәрім, немеренісі Көкбай бастап барлығы осы шәкірттер болған. Абай ұстаз болса, олар өз алдына шәкірт болған. Осындай тамаша кештерде, осындай жаңа журнал, газеттерден, сирек басылымдардан оқығандарын үлкен ортаға салып, әңгіме айтып, және де осы кейбір тақырыптарды Абай өзі беріп, шәкірттері осы тақырыптарға шығармалар жазып отырған. Ол енді Абай шәкірттері деген, Абай мектебі деген жеке тақырып. Иә, яғни сіздің кітапханаларыңыз сол Абай дәуіріндегі басылымдармен шығарылымдарға толы болып тұр. Яғни осы арқылы қазіргі біздің өскелең ұрпақ Абай кезіндегі туындыларды келіп сіздің кітапханаларыңыздан көріп тамашалай алады, иә? Әрине, әрине, иә. Бұл өте сирек қор, сирек кітаптармен жаңағы бірегей мерзімді баспа өнімдері. Шынар Мұратқызы, біздің тыңдармандарымыздың сұрақтары бар екен. Олардың ішінде, яғни Абайға тиесілі қандай құнды жәдігерлеріңіз бар деген сұрақ бар екен. Алмагүл ханым, қателеспесем, сол кісінің сұрағы, соған қысқаша жауап берсең. Бірегей жәдігерлер дей ма? Иә, құнды жәдігерлер қандай, күрделі деп жазыпты ол кісі. Негізі құнды қандай жәдігерлер бар, яғни Абайға тиесілі, Абайдың өзінің ұстағаны, мүмкін туыстарының, ұрпақтарының, қандай құнды негізі Абайға тиесілі жәдігерлеріңіз бар, сол туралы. Рахмет. Мынау жаңа айтып кеттік, өлкетану музейіне Абай өз қолымен және Долгополов арқылы 2 мәрте құнды заттар тапсырған. Бұл қазақ этнографиясымен таныстыру мақсатында, иә. Кейінгі жылдары әрине көбі сақталмаған қорда. Содан кейін 1964 жылы Абай музейінің қорына арнайы актімен бұл заттар тапсырылған 20-ға жуығы. 1940 жылы Абай музейі, жеке музейі ашылған. Енді осы музейдің қорын толықтыру мақсатында Абай есімімен тікелей байланысты заттар, қолының табы қалған заттар болғандықтан осы музейге арнайы актімен, өкінішке қарай, енді осы заттар сол музейге тапсырылған. Олай болмағанда әрине біздің өлкетану музейіне тапсырған, Абайдың өзі тапсырған әрине біздің құнды жәдігерлеріміз болушы еді. Енді жаңа айтып кеткен Абайдың өзінің қолы жаңағы ұстаған шығыс ақындары Саадидің Бостан деген кітабы бар, шығыс ақындарын жетеп оқыған ғой. Сирек басылымдар, әрине біз бұның бәрін әкелуге бұл жерде мүмкіндік болған жоқ. Сондықтан осы Абай замандағы сирек басылымдармен біз мақтана аламыз.